Таптым. Кәні? Не ол? Уа, шынымен камера ма? Ома. Мына жақта қыздар не істеп жатыр екен, соны көрейін. Қыздардың барлығы мына жақта отыр ойнап. Әдише, Ал. бірдеңке айтайын ба? Мына нені, лабубуды қырқайықшы. Неге? Аяла лабубуды қырқам дейді. Қараңыз, камера бар. Өйткені қаяққа көзі қимылдайды ғой. Көзі Демек, әрі камера бар деген сөз. Еще бәрі кока коланы ашса, камера бар деп жатыр ғой. Ақбота, біз өткенде ашқан лабубудың ішіне шықпады камера, иә? Жансая, сендер де өткенде бір лабубу аштыңдар, бірақ ол басқаша еді, анандай кока коласы жоқ, андай қарапайым, простой лабубу еді. Енді мына лабубуды қыздар ашып көрейік дейді ғой. Қараңыз, ішінде мына кока коланың ішінде тоже бірдеңке болады екен. Осы кока коласы менде мынау түсіп қалған еді, осыны да ашып көре салайық. Иә. Ашып көреміз. Кән, сықырлай ма? Бір нәрсе бар сияқты ма ішінде? Бірақ ауыр екен, иә? Жаман ауыр. Мүмкін соның ішіне салып қоя ма камераны, иә? Ашсаң, жылан шығатын шығар. Егіз ғой екеуі де. А, екеуі әдемі, күшті, екеуі егіз. Көздері ауысып. А, қайша келейін. Аха, Жансая қайша келуге кетті. Аяғла, мынау түнде көзі қимылдайды дейсің ба, не дейсің? Иә, түнде былайынан ұйықтап жатамын ғой, былайынан не шкаф жаққа қарасам, уже көзі маған қарап тұрады. Иә, күні қып қызыл болып жанады. Көзі жанып тұрады дейді түнде. Осыған Аяла сомнение ұстап жатыр, мынаның ішінде, бұл оригинал лабубу, мынаның ішінде болуы мүмкін деп жатыр. Сонымен Сынып қалса ғой. сынып қалды ма? Сол үшін бірінші ашамыз ба? Тоқта, ол ашыла ма екен бірінші? Иә, ашылады ғой. Сындырып алма. А, ашылайын деп тұр, жайлап ашып. Бірінші Аяла, ей, Жансая бастап кетті уже, кока коласынан ашып, ішін ашып. Кетпей ма? Ана, немен аккуратно ашып көр да, қайтып жабатындай қылып ше. Ашып жатыр. Мынау Аяланікі, екеуі бір екен, екеуінің де көздері қимылдайды дейді. Не бар ішінде? Сосып кеттім ғой. Ама. Мына крышкасын мынандай қылып істеп қойған ғой, бірақ ішінде еш нәрсе жоқ екен осындай. Жаман ауыр ғой, иә? Ауыр, кәдімгі ауыр. Оригинал болған екен де, ауыр болады да. Бұны енді жауып қоямыз. Мен ойлап жатырмын, мынау көзі жанады дегенге осы басында болады деп ойлап жатырмын ше. Қарасаңшы, мама, мынау түзу тұрады, иә? Аха. Сізге қарап жатыр ғой. Мынау да сондай екен, қара, иә. Өзі ше қисық тұрып қалған ғой. Иә, сондай. Давай, осыны қыздарға қызық болып жатыр, ашып көрейік деп ше. Сонымен қазір біз ашып көрейін деп жатырмыз. Достар, сіздер қалай ойлайсыздар, ішінен шығады ма, шықпайды ма? Мен ойлаймын, біреуінің ішінен шығады, біреуінің ішінен шықпайды. Редко кездеседі деп ойлаймын ішінде шыққандар, иә. Жатырмын бар ғой, шынымен көзі қозғалып жатыр. Мына Көз иә, қозғалып менікі жатыр, иә? жаман қатты қозғалып жатыр ғой. Қараңыз, былай қарап жатыр. Қай жаққа бұрылса, сол жаққа қарайды екен, иә. Бастайсың ба Мына кесіп? шеттен басынан бастайық. Ойбай. Иә, денесінен бастап көрейік та. Давай, жайлап кесіп көрші. А, мына шетінен кес. Че то мынау айтады, мына жерлері қатты дейді да, мына жер бастары қатты дейді. Жансая, Доп иә. домалақ бірдеңке тұр. Бір нәрсе тұрған сияқты деп Ол тұр. мойнында тұрады, андай домалақ, мойнын қозғалып тұратын. Ол, иә, қозғалып тұратын, ол басқаша. Біздің Альбинаға да қызық болып кеткен, келіп қарап отыр. Бір рет Альбинанікін кескенде оның ішінен шықпады. Ол Ол жылады. Кескенде жылады, бірақ Басынан оның ішінен еш кесе нәрсе шықпады. Давай, қай жер қалай ыңғайлы, солай кесе бер. Мына қатты лабубудың ішіне кішкентай камера салып. Бұның ішінде точно болмайды енді, өйткені бұл кішкентай ақ и Өтірік еще лабубу ғой. Өтірік лабубу, қатты мынандай болады екен. Қатты ғой. Міне, достар, бірақ бұл да әдемі Міне, болды, екен. кестім. Кішкентай кішкентай, әдемі. Ақбота. Бәріне қызық болып жатыр мына жерде. Кесілді. Қатты бірдеңке тұрып қалды мынау. Тіреліп қалды ма? Иә. Бір нәрсеге тіреліп қалды дейді қатты. Мына жерде бірдеңке бар. Қол тіреліп қалмасын. Әкел, әкел. Не бар? Әкел, Аяла. Мына шетін кесіп жіберме. Кесілді. Альбина мәз, өзіне қайтарып жатыр. Иә. Өзі қырықпаса да, біз қырқып. Альбина, кәні, ашылды ма? Кәні, көрейік ішін. Ашайық, ішінде мақталар мына жаққа төгейік. Шашылып Жерге, қалады. бір жерге, Жерге иә. жабысып қалады сосын. А, не қылды? Бірдеңке бар. Бір нәрсе бар дейді. Кәні, бәрін ашып жатыр. Бір бәле бар. Мына жерде бір бәле тұр. Кәні, ашып көріңдерші, денесін де ашып көріңдер. Өлә, кәні. Тоқташы, бір бәле ұстадым, айнала. Ол Ақбота, Ой, сенікі ой. Мойны ғой ол, айналатын мойны. Басынан мынанша нәрсе шыққан ғой. Жұмсақ қой. Кәні, Альбина да кірісіп кетті. Біздің Альбинадағы да қызық болып жатыр. Кәні. Камера жоқ. Ол жағында жоқ Астында екен, иә. сияқты. Кәні, бас жағында. Кәні, ішін бүйтіп ашып, аударып қарашы та бері қарай. Қараңыз, қараңыз, көзінде, көзі че-то жабық, че-то камера бар сияқты, жасырын. Көзі жабық. Бірақ мынау ғой көзі. Көзінің Енді өзінің денесін қатты ба? терасы ғой. Денесін көрейікші. Аяла біздің кірісіп кетті. Қане, бәрі ішінен шықты ғой шынымен. Шығады деп ойлайтын сияқты. Иә, Аяла сенімді болып отыр, ішінен шығады, өйткені Кока-коланы қараңыз. қатты деп Әдемі ше. Тұр. Мыналар мына жақта тұр. Кәні, бір нәрсе ұстады Аяла. Таптым. Кәні. Не ол? Уа, шынымен камера ма? О, ма. Аяла, бекерден- Видеоларымыз бар сияқты, мына флешка. Аяла бекерден бекер күдіктенбеген екен, иә. Мә, ішінен шынымен камера шықты ғой. Біздің не Ақбота істегеніміздің біздікінен бәрі бар шықпаған еді ғой, иә. Біздің не істегеніміздің бәрі бар сияқты. Мына ішінде флешка. Барлығы осының ішіне жазылып жатыр ғой, иә. Қарасай, бізді видеоға түсіріп тұр екен Мына ғой тез тез мынаның далаға ішінде. лақтырып, сындырып жіберейік, әйтпесе біреу көріп қояды. Далаға лақтырамыз ба? Иә. Мынаның ішінде тағы көріңдерші. Мына соңына дейін аштық па? Иә, до конца аштық қой. Мә, қараңдар, достар, мен ойлаған жоқпын, кока коланың несі бар, Лабубуда камера болады екен ғой. Не деген мынау камера? Қимылдайды, қалған Лабубулардың көз қимылдамайды вообще. Иә, Аяланың Жансая екеуін бекерден бекер күдіктенбеген екен, иә. Достар, мен шынымен әлі де сенбей тұрмын, ішінен қалайша оның камера шықты деп ше. Деше, бұл сізге пранк. Мынаны қалай салдыңдар онда? Алдын ала өзіміз кесіп, соны салып, сөйтіп сыртын не істеп қойдық. А, тігіп қайтадан қойған ғой бұлар. Достар, бұлар маған пранк жасаған ғой. Мынаның ішіне бәсе қоймайды, е, шықпайды бұның ішінен, ашпай ақ қояйық десем, жоқ, ашайықшы, Аяла ішінде бар деп жатыр, ашайықшы деп қоймайды да, достар. Сонымен үшеуі бірігіп маған пранк жасаған ғой. Ал, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Кешеге бомба пранк жасадық. И және де, достар, осы уақытқа дейін біз Лабубудың ішін бәрін қырқып, мамаға да айтпай қырқып жүргеніміз бар. Енді соларды қырқып жүрсек те, бәрібір ішіне ешқандай камера шыққан жоқ. Ол өтірік, өздеріне хайп жинау үшін ғана сөйтіп ішіне доқ, сондайларды салып қояды. Сол үшін біз оған сенбейміз. Кеше пранк жасадық, уже әлі айтып жатыр. Иә, достар, маған бұлар кәдімгідей пранк жасады. Мен сеніп қалдым шынымен. Қалай шықты бұл сонда, жұрттың айтып жүргені шын ба, рас па деп ше. Қаншама оны біз де қырып көрдік қой, бірақ ешқайсысының ішінен ондай камера шыққан жоқ. Иә, Ешқайсысында біздің каналда- жоқ деп ойлаймыз, иә. Иә, Дешенің және біздің каналдарымызды асықпай қарасаңыздар, ешқандай камерада шыққан жоқ. Барлығын Лабубуды кесіп, ашып қарағандарымыз бар, соларды ашып қарасаңыздар болады. рет не істедік, Лабубулар шыққан жоқ. Ашпай қойыңыздар бекерге Лабубуларыңызды қорлап. Сол үшін ішінен шықпайды. Всем пока, пока. Аха.